Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Атырау KZ. Бүгін біздер Dubstep Super Pads ойынында Ed Sheeranның Shape of You әнін ойнайтын боламыз. Және видеоның соңғы жақтарында осы өлеңді қалай ойнау керектігін өзім үйретем. Бастайық. Және осымен бітті видео. Жоқ, видео емес, бұл өлең бітті дегенім. Ал енді мен сіздерге үйретейін. Міне, морковный кнопка, жасыл кнопка, үш көк кнопка және міне қызғылт кнопкалар бар. Так, міне, қалай естілетін, қалай басылғанда қандай өлең шығатыны естіліп тұрған болар деп үміттенемін. Дауыс шықпай жатса, кешірім сұраймын алдын ала. Міне, ал енді міне, қараңыздар. Ал енді дұрыстап көрсетейін, асықпай. Міне, қараңыздар, бір, міне, екі рет басасыздар бұны. Осы жерде шатасып кетпеңіздер. Ал енді морковный кнопкаға келейік. Оны басқанда қандай өлең шығатынын қазір естисіздер. Дұрыс естілмей тұрған болар, білмеймін енді. Кейде өзім де қателесіп кетемін ол сарғыш кнопкалардан. Міне, мынау, мына қызғылт кнопканы басқанда бірге басасыз бұл екеуін. Міне, сосын жоғарысындағы бірге, сосын мынаны үшінші рет басқаннан кейін уже астындағы түсіп кетесіздер резко. Міне, міне, тағы да айтып кететін жайт, міне, ортаңғысын басарда мына екеуін, мынаны басқаннан кейін мына сарғыш кнопкамен мына қызғылт кнопканы бірге көтеріліп кетесіздер жоғарыға. Көріп отырғандарыңыздай, егер арт жақтан басқаша дауыстар естіліп жатса, кешірім сұраймын ол үшін де. Міне, тағы да көрсетейін. Үйренген шығарсыздар, егер үйренді деп ойлаймын енді. Осыны қалай басу керектігін білген боларсыздар. Так, видеоны ары қарай жалғастырамыз, достар. Жасыл кнопканы көрсетейін. Жасыл кнопка енді көрсететін ештеңесі жоқ. Бұл енді көріп тұрғандарыңыздай өздеріңіз. Енді көк. Міне, көргендеріңіздей өздеріңіз. Енді бірге ойнаймыз, міне. Екеуін бірге басасыз, сосын мына үшеуін бірге басасыз деген. Осыны біріншісін ойнап болғаннан кейін міндетті түрде сосын екіншісін алып кетесіз. Так, достар, менде память жетпей жатыр телефонымда, сондықтан видео үзіліп кетіп жатыр. Так, тез-тез мына үшіншісін көрсетіп жіберейін, екіншісін көрсеттім. Міне, үшеуін бірге басасыз, енді осы жолы. Так, достар, осымен видеоны аяқтайын. Видеоны ұнаса лайк басып каналға тіркеліңіздер. Осы секілді видеолар шықсын десеңіздер, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің де ойларыңызды бөліп отырайын. Келесі видео, достар, келесі видео кем дегенде 2 лайк жиналғанда шығады. Сіздермен болған Атырау KZ. Қош сау болыңыздар.